жарыс болғанын естіп, бәрімізді сұрақай қаштық. Қарияның жалғыз өз үйінде қараусыз қалып кеткен туралы хабарлама келіп түсті бөлімге. Айқайласам бір адам жоқ, ешкім дыбыс бермей, бәрі кетіп қапты. Ол өзі арсының халқыда болған жоқ, сұрайтын, кімнен сұрайтын, нақты адрес қайда екенін. Бұл 9 жолдың торабында орналасқан Арыс қаласы. 2019 жылдың 24-ші маусымы. Қала тұрғындары күнделікті тірліктің қамымен еді. Үлкендер жұмысқа шығып, балалар жазғы демалыстың рахатын енді сезіне бастаған болатын. Мамыражай тыныштықты Арыс қаласының маңындағы әскери бөлімнің оқ дәрі қоймасындағы жарылыс бұзады. Арыс қаласының барлық азаматтары, тұрғындары қауіпсіз жерге шығарылған болатын. Көлігі барлар барынша адамдары да мінгізіп алып шығып жатты. Одан кейін де бос машинамен келіп қалып кеткен туыстары бар, көршілері бар. Жалпы халықтарын өзін шығаруға көмектесті жұмылып отыр. Қалада тек қана әскери қызметкерлер, полиция қызметкерлері және төтенше жағдайлар және басқа да қызметкерлер өз жұмыстарын атқарды. Маусым айының 26 күні бірінші топтағы мүгедек Махамбет Пернебек деген қарияның жалғыз өз үйінде қараусыз қалып кеткен туралы хабарлама келіп түсті бөлімге. Маусымның 28-іне іс-шара өткіземін деп дайындалып жүрген сорт түрінен. Алтаудан шақырып қойдым. 24 күні алдында сағат 8-де келдім жұмысқа. Осы жерде жарылыс болғанын естіп, бәрімізді сұрақай қаштық. Мені бір ұл бала үйге апарып тастады. Серік Құдайқұлов бала шағасымен бірге Шымкенттегі құдасының үйін паналайды. Өз өзіне келген соң зағиптар қоғамының мүшелерін түгендей бастайды. 80-ге таяп қалған жалғызбасты қариямыз бар, сол кісі есіме түсті бірінші. Махамбетов Пернебек деген кісі. Бала шағасы ешкімі жоқ. Бұл кісінің кемпірі өзі өмірден өтіп кеткен. Жалғызбасты шал өзінің қараушысы да қарамай өз басын сауғалап қашып кеткен тастап. Осы Арыс қаласының лобыды полиция бөліміне телефонын білетім, сол жерге телефонмен шықтым. Жарыстан кейін Арыс қаласында жалғызбасты шалымыз қалып кетті айналай. Соған қол ұшын беріп жүресіздер ме? Құдай қылып Серік деген кісі 26 күн түскі уақытта сағат 12 шарым уақытысында звондады. Осылай Арыс қаласында көз көрмейтін бірінші топтағы мүгедек бір атамыз қалып кетті үйінде жалғыз деп. Сол кісінің қауіпсіз жерге алып шығуларын сұрайын деп. Мекен жайын айта алмады, өйткені оның адрес жазылған кітаптары үйінде қалып кеткенін айтты. Сонымен іздеу кірістік. Ол өзі Арыстың халқыда болған жоқ, сұрайтын, кімнен сұрайтын, нақты адрес қайда екенін. Сонымен бүкіл үйлерді, бүкіл подъездерді жекешеге кіріп шықтық іздеп. Арыс қаласында сол Майлықожа көшесінде орналасқан балабақша бар, сол балабақшаның жанында домда тұрады екен. Айтылған аумақтардан барлық үйлердің пәтерлерін, есіктерін қарап шығып, есіктерін қарап, бір жарым сағаттай уақытта аталған қарияны іздеп таптық үйін. Көке, есікті ашыңыз, көке! Ашыңыз! Есікті ашыңыз, көке! Сізді алып шығуға келдім. 80-нің сеңгіріне шығып қалған Пернебек Махамбетов есікті бірден ашпайды. Көзі көрмейтін, құлағы нашар естейтін жалғыз басты қария әуелі бұл ұрылар болар деп қорыққанын айтады. Зейнеткер маусымдағы жарылысты былай есін алды. Теңсеріс басталды, үйтті-бүйтті. Сонан далаға шығып баратын, бір ауылдасым айтты, үйге кір, далаға шықпа, далаға шығып болмайды. Бірақ төмен көтіс, жоғарда да болмайды деп қалды. Әй, не болып жатыр деймін, осындай деп қалды. Айқайласам бір адам жоқ, ешкім дыбыс бермейді, бәрі кетіп қапты, теп-тегіс. Содан әйтеуір қалдым ғой. Қалдым, әйтеуір үйге кірдім, бірдеңке қылдым. Жарылыс бола берді, отырдым, кешке жақын басылды. Кешке жақын басылғаннан кейін мына түскендердің бәрін тазалап жүрдім үйден. Көзім көрмесе де үйді білемін ғой, бес саусақтай. Оны ешкім аңғармаған,
3 күн бойы сол үйде қалып қойған. Көршілер де есіне алмаған, енді ол сәтте барлығы кетіп қалған. Барамға барындаш мені? Апарамыз көке, милициямыз мені сенбесеңіз, погон тұстап көріңіз мені. Ой, айында мен. Погоны бар, бол, жылабаңыз көке, бол. Мен қалаға шығамай дейм. Қалпаңыз көке, қаз алып шығамыз, бол. Барамға барындаш мені. Көліңіз кейіп алайық көке. Барамға барындаш мені. Ол кісінің жағдайы бір үйде болды бірінші кезде. Біз түсіндік, сабыр сақтауыңызды сұраймын. Біз полициядамыз, сізді қауіпсіз жерге алып шығамыз. Сіз уайымдамаңыз деп. Көмекке келіп отырып, естіп, осы үйде жалғыз өзіңіз қалып кеткеніңізді естіп, көмекке қаладан шығарып тастауға келіп тұр қаға ата. Қорыққаным сонша азанда тұрдым, далаға шықтым. Жан адам жоқ, айқайлаймын жоқ, ешкім ана есікте тұрдым, мына есікте тұрамын, ешкім жоқ. Сон кейін отырдым. Соның қорқып қапын, қазір бірден кебесе селк ете қалам, қорқып қапын, енді жасыратын түгі жоқ, қорқып қапын. Киім кешектерін, азық түліктерін алып беріп, Шымкент қаласында орналасқан туысқандардың мекен жайын және телефонын тауып, аталған қарияны туысқандардың қолына аман есен апарып тапсырдық. Жол жөнекей алып барып, докторларға тексертті, денсаулығымды көрсетті, апарып. Бір туысқаныма тапсырып, сөйқа Шымкентке алып барды. Көп-көп алғысым шексіз. Арыс қаласы 9 жолдың торабында орналасқан. Арыс 1 станциясындағы желік полиция бөліміне 4 бөлімше қарайды. Арыс қаласында тәулігіне 20-25-тей халықаралық және республикалық маңызы бар жолаушылар пойызы өтеді. Жүк пойыздарына келетін болса, 40-тай және 45-тей жүк пойыздары қатынайды. Темір жол қатынасы ол кезде тоқтатылды. Бірінші вокзал, екінші вокзал біздің қару аймақтарымыз бар. Сол жерде және темір жол парктеріндегі жүк пойыздарының қауіпсіздігін қамтамасыз еттік. Вокзалдардағы банкоматтар бар және билет кассаларының бәрін. Внимание, уважаемые пассажиры, на первый путь прибывает скорый поезд номер 85. Сообщение Нұр-Сұлтан-Қарағаш. Өзіміздің қызмет атқаратын аумақ бар, оңтүстік мөлтек ауданы деп айтамыз. Сол жерде жүк пойыздары тоқтап қалған болатын, жаңағы свет судың бәрін өшірді сол сәтте. Сол кезде сол жүк пойыздарының құрамында жаңа цистерналарда жаңа кислота бар, бензин бар. Сондай жағдайларға адамдар жақындап, қауіп төнбесін деген мақсатта барған болатынбыз. Бір семьяға көмек көрсеттік сол жерде. Туысқандары таппай жүрген екен. Соларға көмек көрсетіп, туысқандарына машиналарына отырғызып, жібердік қауіпсіз жерге. Түркістан облысы Арыс қаласында міне өзіміздің семьямыз құтқарып отырмыз. Мынау полиция қызметкерлері өзі қашып кетпей, халыққа көмектесіп отыр. Міне мынау екінші полиция қызметкері. Біздің полиция қызметкерлеріне рахмет. Есіміңіз кім болады аға? Асқар. Фамилияңыз қандай? Турабек. Турабек, Асқар деген азамат. Рахмет сізге, Алла разы болсын. Жарылыс болған кезде біз енді отбасымен бара алмай қалдым. Ол кісілерге телефонмен айтып, өздерің арыстан шыға беріңдер айттым. Мен өткен біз жұмыстан шыға алмай қалдық. Ол уақытта отбасындай ойлайтын жағдайда болған жоқпыз. Біз қызметте болғаннан кейін. Өздері көршілермен бірге сол машина тауып, сонымен шығып кеткен. Жұбайым, екі ұлым, қызым, төртеуі. Бала шағам үйде, ол Шымкент қаласында тұратын інім осы жақын маңайда жүрген. Соған телефон шалып, үйге тез келіп алып кетуін сұрадым. Қаланың шетіне өздері шығып, ары қарай інімнен мініп кеткен ғой. Шүкір балдарды алып келді, аман есен. Мына кішкентайларымыз әлі күнге дейін ойнаса жаңағы қаш-қаш снаряд шығарылып жатыр деп ойнайды. Соны ойпырмай деп жаңағы кейде таңғаламыз ғой. Жұмыстан атыр жұмыс, жауапты жұмыс. Қызметін адал атқарғанына қуанамыз енді. Арыс 1 станциясындағы желілік полиция бөлімінің инспекторлары сындарлы сағатта бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, ұйымшылдық таныта білді. Өкінішке орай жарылыс 3 адамның өмірін жалмады. Бірте-бірте жарылыстың жарасы жазылып, арыстықтар бұрынғыдай мамыражай тірлік кешіп жатыр.